Атырау облысы Махамбет ауданында жылына 1600 тонна қызанақ өсіретін өндірістік жылыжай іске қосылды. 9 ай бойы өнім беретін шаруашылық нарықтағы импорттық тауарлардың үлесін азайтуға тиіс. Бұған дейін облыс тұрғындарының қызанақ пен қиярға деген сұранысын Өзбекстан, Түркменстан, Иран мен Тәжікстанның өнімдері өтеп келген. Ал сырттан тасымалданатын өнімдердің бағасы қыс айларында аспандап кететіні жасырын емес. 40 000 шаршы метр аумаққа егілген қызанақтың алғашқы келегі қазір тұтынушына жіберіле бастады. Бұған дейін шетелдік өнімдер тұтынып келген Атырау тұрғындары үшін арзан да сапалы қызан жедел өтіп жатыр. Жылыжай жылына 1600 тонна өнім жинайды. Бұл қызанның голландық мерлиз деп аталатын сорты екен. Қазірдің өзінде Атырау жерінде әпесем өнім беріп тұр. Бұл әрбір осындай өскіннің өзінен айына 40 келіге дейін өнім жинауға болады. Бұл арадағы процестің барлығы автоматтандырылған, яғни ылғал, су, басқа да микроклиматтың өзі бұлда тек қана компьютермен басқарылады екен. В сентябре месяце мы растения выставили на место. 42-тің басында жылжайға отырғыздық. 15-ші қарашадан бастап өнім жинауға кірістік. Жұмыс автоматтандырылған. Тамшылатып суару әдісімен әрбір өскінге қажетті тыңайтқыш ертінділер түрінде беріледі. Қазір өндірістік жылжайда 40-тан астам адам еңбек етіп жатыр. Олардың басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Күніне 6 тонна қызанақ жинап жатыр. Осы облыс көлемінде үлкен алғашқы жылжай. Бұған қоса ауданымызда Бейбарыс ауылды округіне үлкен бағдай тоже осындай жылжай, өндірістік жылжай салынып жатыр. Жоба іске қосылған соң ауданымыздың бұған облыс көлемінде қызанақ, қияр өнімдерімен қамтитын болады. Аумағы 5,16 гектарды алып жатқан өндірістік жылжай 2023 жылдың жазында іске қосылады. Қазір қойма, кеңсе, жұмысшылар жатақханасының қабырғасы тұрғызылған. Жоба іске қосылғанда жылына 735 тонна қияр, 588 тонна қызан тұтынушыға жететін болады. Арыстан Бекенжет, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау облысынан.